Иңізге яқшылық бәлі телеқараушылар эфирде Қараша Шеркеш өкіметлік телерадио компаниясының Ноғай бөлігі. Береміз соңы хабарларды. Қызыл Юрт ауылында маданият спорт орталыға шылақ оның ақында республиканың башысы гражданларды елғып алғанда хабарлады. Ноғай районында білімлендіру тармағының тамамларын соқтылар. Қараша Шеркеш Республикасының халқларының ертегілері деген кітаптың яне қосымша тиражы баспаланды. Қараша Шеркеш Республика сайлауларда ямағатшылық көз салудың орталығы түзілік. Бұл сұрауды республикадың ямағатшылық палатасында көтеріп, оның құлыға ақында хабарладылар. Ямағатшылық көз салу орталық тарекеті сайлаулардың барысын тергеуге, ем етіспеуліклерді тайдыруға қаратылған. Ямағатшылық палатадың етекшісі Елена Ляшованың белгілеуіне көре, сайлау күн Қараша Шеркеш Республиканың арбір яшаушысы сайлаулар қалай өтетіған ақында көз салмаға бөлеқлар. Республиканың башысы Рашид Семрезовтың бұйрығымен Қараша Шеркеш Республика халқларының ертегілері деген кітаптың яне қосымша тиражы баспаланды. Бұл істі республиканың баспа министерствосы етекшілеген. Хабарлайды Рабия Ткокова. Сказки народов Карачаево-Черкесии. Алтын қораз. Бұрын-бұрын заманда бір қарт пан құртқа яшағанлар. Қараша Шеркеш Республика халқыларының ертегілері деген кітап юртымыздың яшаушыларының тілеклері мен яны 1000 қосымша тиражы баспадан шықты. Айтпаға тезден япяңы кітаплар, кітапханаларға, бала бауларға, ямағатшылық қозғалысыларға үлестірілінеек. 2020 жылда Қараша Шеркеш Республикасының басшысы Темрезов Рашид Бориспиевичтің бұйрығы ман, Министерство Карачаево-Черкесской Республики по делам национальности, массовым коммуникациям и печати дүнияға шығарған балаларға кітапты Қараша Шеркеш Республикасының мүлетлерінің ертегілері 1000 экземпляр етіп. Бір кітапта бірінші кере елған ертегілер Ноғай, Шеркеш, Орыс, Қарашай, ем абаза тілдерінде. Кітапты баспалауда бас борышты ямағатшылық құлықшылар, этнографлар, филологлар, икон үлісілердің кіргізткенлер. 2021 жылдың 1 февралінде Министерством Карачаево-Черкесской Республики по делам национальности, массовым коммуникациям и печати шығарылған қосымша тиражы кітаптың. Ол да шығарылған 1000 экземпляр болып. Бұл кітап коммерческий проект ол. Ол шығарылған в рамках федеральной государственной программы. Оның бас мұрады сақламаға ем өрлендірмеге ана тілдерді. Кітаптың экземплярлары еберлейек регионларымыздың саулай школыларына, дошкольный учрежденияларына, ем республикамыздың библиотекаларына. Тағы да кітаппан сауғаланаяқ зегенлі, білімлі, түрлі олимпиадаларда, сынасларда, яратушылық конкурсларда өзін көрсеткен балалар. Фатима, әлбетте, мұндай икон кітапты дүнияға көргісту үшін, дүния шығару үшін икон көш салынған. Солды да кітаптың үстінен кімлер құлық еткен? На кітапты шығаруда бек көп адем қолы қаткен. Редколлегияның председателі, министр Карачаево-Черкесской Республики по делам национальности, массовым коммуникациям и печати Кумуков Альберт Мусабеевич болған. Тағы да редколлегияның сыдырасында Капланова Минат Исмаиловна олды кітапты дүнияға көру үшін көп күшін салған. Біздің республикамыздың мүлетлерінің маданияты бек бай, ем ертегілер оның айрылғысыз кесегі болады. Бас мұрадымыз ол сақламаға қыралымыздың ана тілдерін ем өсіп келе атырған балаларымызға қалдыру. Қараша Шеркеш Республикамыздың мүлетлеріне барыне де бек яраған кітап. Сонан себеп кітаптың екінші томы әзірлене дүнияға шықпаға. Қараша Шеркеш Республикасының министерствосы по делам национальности, массовым коммуникациям и печати сізге на кітаптың бір экземплярын сауға етіп бергісі келеді. Сау болыңыз. Әлбетті, халқыларымыздың маданиятын, бөтінді тіл байылғын сақлауға, өрлендіруге, келе атырған мені өз бірге қазына айтып қалдыруға бұл икон байлық деп санаймын. Сау болыңыз. Тілін йойған елінде йойма болады дейді Ноғайды. Әлігі заманда Ноғай тілді сақлау сұрауы айлақ өткір болып тұрады. Глобализация, интернет, телевидение деп көп сылтаулар тауып,
орыс тілге дөніп барайатырғанымызды, болымсызлығымызды ақылаймыз. Елбетті ол теріс ел. Бұн біз туған тілді сақлау бойынша амалларды қолланмаға керекпіз. Сонда әлде Қарашай Шеркеш Республикадың баспа министерствасы мүлліт тілдерімізді сақлауға икон мане беріп құлығын түзеді. Айтпаға Қарашай Шеркеш Республика халқыларының ертегілері деген кітаплар бала бауларда, басланғыш классларда таралтылса, балалар аста ақырын ана тілде ертегілер арқалы тіліміздің ярасықлығын, шеверлігін, даңқылығын көріп, туған тілімізге сый сүю сезімлері кеплендейік. Тілімізді сақлау әм өрлендіру бойынша бұл кітап әр халықтың әдебиет қазынасы болады. Рабят Кокова, Ислам Урумов, соңғы хабарлар. Спешите! С 18 сентября в Кисловодском цирке уникальная программа «Экзотик-шоу Али Врувер». Информация на сайте циркус-кисловодск.ру. Касса 2,96,58. Скоро в школу классные столы по классным ценам. Весь сентябрь от мебели белорусской. Ждем вас! Мировые стандарты лечения глаз теперь в Пятигорске. Глазная клиника «Пакт». Лазерная коррекция зрения на передовом оборудовании. Инновационные методы лечения катаракты. Детская хирургия с 0 плюс лет. Глазная клиника «Пакт». Московская, 105. Телефон 8 800 790 89. 8 800 790 89. На постоянную работу в город Санкт-Петербург, Ленинградская область, требуются водители категории «С» на самосвалы «Хова» 2019 года выпуска. Опыт работы от 1 года. Продолжительность вахты по договоренности от 15 дней. Питание и проживание предоставляется. Официальная заработная плата от 120 тысяч рублей за 30 дней. Телефон 8 931 248 69 42. Государственная телерадиокомпания «Калуга» приглашает к участию во Всероссийском фестивале телевизионных фильмов, теле- и радиопрограмм «Человек и вера», который пройдет с 13 по 15 октября в Калуге. Целью фестиваля является привлечение внимания к духовно-нравственной и патриотической тематике. Фестиваль проходит под патронатом ВГТРК. Прием работ проводится до 20 сентября. Все подробности на сайте gtrk-kaluga.ru. Семь утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России Карачаево-Черкесия. В Домбае мы вещаем на частоте 104. Туристы Домбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Виспор. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприемники на частоту 102,8 и слушайте Радио России в Абхазии, Зеленчукской, Тиберде, Учкулане. Был Карачай шахардан теберли едери газбургалана тартып пожар мурат барды. Черкесск хабез гуку мидеш зубитым за газахожинага ухуа харши гочинуш. Нола районда яңы социалық манелігі олған меканабын құрылысы басланяқ. Абаза район акыт көрпінула адзы агазатра көріц айп зихара қазлы. Иге ам вюкөрі аше ахицурала анхаракуа аушид. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России – единственное радио, которое создает все виды программ. От информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей. 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. В государственную телерадиокомпанию Карачаево-Черкесия требуется звукорежиссер со знанием и опытом работы с микшерными пультами и программами. Обращаться по адресу Черкесск, улица Красноармейская, 51 или по телефонам 22 04 75 22 05 47.
Узганимада, Караша Черкеш Республикасының башысы Рашид Темрезов Хабиз район йоқлады. Оның барысында регионның башысы яшаушыларды йолғы валды, енді өткір сұрауларға яуаплады. Толхавар, бізмалдыдағы сюжетте. Районның яшаушыларын көвісінші әлде яңы социалық объектлерін құру, йол инфраструктурасын түзету, судың сұрауы әмтағыды басқа сұраулар қызықсындырдылар. Айтпаға Қызыл Юртауында көптен бері балалар бауы мәдениет үйінің геоқылығы яшаушыларды тынышсызландырады. Оның ақында сұрауды ауыл яшаушылары көптен көтереділер. Рашид Борисбиевич, очень рада вас видеть. Спасибо. Я Бештауова Зухрана Урбековна, представляю Ногайский аул Кызыл-Юрт, который в Хабесском районе один-единственный небольшой аул. Спасибо, конечно, что вы приехали сегодня и что вот я сижу с вами. Но у меня еще есть просьба к вам. Наш аул хоть и маленький, но молодежь наша никуда не уезжает. Молодежь наша строится в ауле, и я надеюсь, что будут они там жить, процветать. У нас нету Дома культуры. У нас очень ветхое здание детского садика, которое не подлежит ремонту и реконструкции. Республиканың башысының білдіруіне көре, бұ өткір сұраудың шешілуі болып, ауылда социал маданият орталықларының құрылысы болады. Олар өзлерінде ем білімлендіру, ем маданият, ем спорт әрекетлерін кіргістекілер, деп білдірді ол. На селе создавать единый такой центр, который он будет и социальным, и образовательным. Сосындай орталық Қызыл Юрт ауылында ашылма керек. Бұл юртта республикадың біріншілерін санында оның құрылысы басланяқ деп беркітті Рашид Темрезов. Медицинские точки. Вот мы в ближайшее время будем с коллегами собираться здесь. Такой типовой проект. Я считаю, что вот такой центр Қызыл Юрте должен появиться. Сондай болып, судың сұрауы Хабиз районында енді өткір сұраулардың бірісі болып қалады. Башылың айтуына көре, 2022 жылда 16 шақырым ерде яңы суды дүклер тартылақлар. Сондай болып, Керу-Кавказ федералық округын өрлендіру деген өкметлік программаның қалыбында 2 водопровод күплерінің құрылысы бажарылма қарарланады. Сонымен біргесіне районның яшаушылары, йолдардың құрылысы, білімлендіру учреждениелерінің құрылысы ем тағы да біргесек сұрауларды көтерділер. Олар бойынша келесілі тоқтаслар алындылар, бар сұрауларға да яуаплар берілділер. Алимат Матакаева, Мурат Женкезов, Али Бастанов, соңғы хабарлар. Яңы оқу елі басланды, оның алдында оқытушылар озған елдің тамамларын соқтылар, етілінген құлықларды, алдығы әсапларды белгіледілер. Ноғай районның білімлендіру тармағының құлық ақында біз районның администрациясының башысының орын басары Виктор Унажевпен хабарласамыз. Озған ел білімлендіру тармағымызға қарай болын екен, біздің балаларымыз көперлерде ортақшылға дедер қатынастылар, еңушілер болдылар. Незаппан келатырмызды яңғы оқу елуна. Бізде білімлендіру бөлігінде де біргесек құлық әтілген былтырман биылдың арасында да үшін айтқан, сіз айтқанша бізде етімісілер де бар, сораулар да бар, шешілік сораулар. Білімден мілет проектінде қайтып қатынастатанымызды айтқым келеді. Онда бізде сөйлігі заманғы мектептен федералық проекті бар. Сонда біз өзімізді районда өсу точкасыден гуманитарлық білдіру ортақтар ашылады. Әрбір неде бізде міне бүгінгі күнде үш мектепте, орта мектепте ашылған сондай точка өсу. Бес орта мектептер со біздің арбаладың жетімісіден проекті қатынасадылар. О, со проектке өрі бізде 1080 орын әзірленген, балаларға кабинетлер әзірленген, алатлар салынған, со құлық бізде со бес мектепте барады. Ондан басқа бізде цифралық білімлендіру ауасы. Онда бізде үш мектеп қатынасады. Оларға со проектке көрі бізге тартылған жоғарылы тезілік интернет кабинетлерге. Компьютерлер, яңғы компьютерлер алынған, орнастырылған салой.
Был бізде 11-й класс болып, классты 44 оқушы құтылған. Егі кепті бергендер аттестациады. Солардың ішінде бізде 7 бала, 7 оқушы. Айырым көрімлі аттестатпан алтын медаль алғанлар. Ор бізде Еркен халықтан 1 бала, Икон халық орта мектептен 3 бала, Еркен шахар мектептен 3 бала болған сол бар бізде. 9-й класслардан 144 бала ие формасынан берген аттестациады. Ордың ішінде де бар игі етімісілер, 9 оқушы йоғыр белгілерілгенлер. Сордың ішінден мен айтым келеді, айырым айтым келеді, бізім ауылда бұл бірінші 100 бал алған оқушымызды Жемакулова Амина, Икон халық орта школының оқушысы. Орыс тілі предметтен 100 балл алған, онадан басқа, басқа 2 предметтен, 3 предметтен жоғары етімісілер бар онада. Сон бек икон сүйініш бізге машаллашы. Ел сайын бізде жоғары класс оқушылары республикада болатан умники, умницеден, телевиденеден, гуманитарлық несінде, олимпиадасында қатнасадылар. Еңгішілер де бар, онда бізде кеткен иллар да бар еді. Биыл сайлау правасы бойынша олимпиада болған региональный этапында. Онда бізде республикада бірінші орынды алған бізім оқушымыз Фатима Текеева, Кен Юрт ауылымдан. Ем бізім регионды Москвада көрсеткен, Москваға барған бізім регионнан. Сонды бізімнің етімісілер бар, машалла. Бәл елдасылар, сонымен мен сізбен аманласамын, яқшылықпан қалыңыз алдыда сізді күні әлі ақында қысқа білдіру сақылайды. Бүгін 42 айының 6-сында Қарашай Шеркеш Республикада күн аралас бұлтты, ямғыр. Шеркес қаласында кеше ауа 11-12 градус, күндіз 17. Ноғай районда күн аралас бұлтты, кеше 12-13, күндіз ауа 18-19 градус, жылы болады.